Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін біз Астана қаласындағы бұрынғы Думан, қазіргі Айланд көрмесін, яғни океанариум мұхит аралын көреміз. Бұл мұхит аралы екі бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім кіреберіс, екінші бөлім туннель. Яғни бірінші бөлім туралы айта кетсем, бірінші кіреберісінде мынадай балықтар 2000-нан аса түрлері бар. Бұл океанариумда 3000 литр су кеткен, және мұхит тұзы 120 тонна осыған кеткен. Және бір қызығы, мұхит аралынан мұхиттан ара қашықтығы 3000 километр қашықтықта орналасқан. Бұл Айланд, яғни бұрынғы атауы Думан, ТМД елдері бойынша, біздің әлемдегі ТМД елдері бойынша бірінші, осы тек Қазақстанда бар. Кіреберістегі бірінші бөлімде, яғни бірінші резервуарда әртүрлі балықтармен танысуға болады. Балықтар, қолтырауындар, крокодилдер, тасбақалар, пираньялар. Енді біздің танитындарымыз сол, телевизордан көрген. Мына крокодил мен тасбақа бір резервуарда орналасқан екен. Өзімде таң қалдым, қалай бір-бірін жеп қоймайды деп. Енді қолтырауын тасбақаны жейді ғой. Өтірік қолтырауын болар деп көзіне жақындатып қарадым. Жоқ, шынымен де көздері қозғалады екен. Шынымен қолтырауын басында сенбедім. Мынадай бөлікке бөліп қойған балықтарды. Бұларға жем беруге болады. Және қастарында аттары жазылған. Мына түбінде тұрған туннель. Қазір кіреміз. Түбінде тұрған күріш сияқты болып тұр. Басында күріш па деп ойласам, сөйтсем майда ақ тастар екен. Енді бізге кірген кезде бәрі қызық қой. Анаған ұқсайды екен, мынаған ұқсайды екен деп өзіміздің танитын заттарымызды ұқсатып аламыз. Мына жерде де балықтың бірнеше түрлері жүр. Қасында барлығы жазылып тұр, қандай балық екені. Бұл жақтан көбінде Оңтүстік Америка және Оңтүстік Шығыс Азиядан алып келген балықтар өмір сүреді. Мінекей екінші бөлім туннеліміз. Енді бұл жерде үлкен ірі балықтар. Мына шынының қалыңдығы 7 сантиметр. Мына 70 метрлік туннельдің астында сіз мұхиттың ең астында жүргендей сезімде боласыз. Өйткені төбеңізде балықтар, акулалар жүзіп жүреді. Скаттың құйрығы өте ұзын екен. Бұл океанариумге 3 миллион литр су кеткен. Және 120 тонна мұхит тұзы кеткен. Мынау ең үлкен тасбақа. Тасбақалардың көбісін аяқ қолының ішіне салып алады деген ойда боламыз. Мына акула кетіп баратыр. Бірақ мына тасбақамыз аяқ қолының ішіне салмайды екен. Менің каналыма подписаться етіп қойыңыздар, лайк басыңыздар еңбегім үшін, подписаться етіңіздер. Астанаға келсеңіздер, міндетті түрде осы Думан океанариумына кіріп шығыңыз.